Елімізде Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалыс құрылуы мүмкін. Мұндай бастаманы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев болашақ бағдарламасының түлектерімен кездесу кезінде көтерді. Бағдарламаның 20 жылдығы аясында өткен форум барысында президент білімді жастарға өзге де жаңа міндеттемелер мен бағыт-бағдар нұсқады. Толығырақ әріптесіміз Талғат Уәли баяндайды. Еліміз егемендігін алып, етек жеңін жаңа жия бастаған тұста қабылданған болашақ бағдарламасына 20 жыл. Елбасы қиын-қыстау кезеңде талайдың сынына ұшыраған, бұл бағдарламаға үміттен гөрі күдікпен қарағандардың қарасы басым болған деді. Зейнетақы төлейтін қаражат жоқ. Барлық магазиндердің іші бос. Сатып алатын тамақ та жоқ. Ай сайын инфляция 50%, жылына 2160%. Сендер енді қазір түсінесіңдер оның не екенін. Ондай баяғыдағы ең тоқырау кезінде Латын Америкасында да болған жоқ. Осындай жағдайға біз тап болдық. Сондықтан тәуелсіз ел болып Қазақстанды жеке мемлекет жасау, оны көтеру деген ұлы мақсат алдымызда тұрды. Соның ішіндегі тағдырлы қадамдардың бірі болашақ бағдарламасы еді. Бағдарлама 10 мыңнан астам түлекке шет мемлекеттердің ең үздік оқу орындарында білім алуға мүмкіндік берді. Қазіргі таңда 3-ші толқына ауысқан халықаралық бағдарламаның алғашқы түлектері үкімет пен еліміздің түрлі ведомстволарында жоғары лауазымда қызмет істеуде. Білімді жастар елбасына осындай мүмкіндік бергендігі үшін алғыстарын білдірді. Заманда екі батыр қырқысып жатса, бір би айтыпты дейді. Арамның жолы қиқалаң, адалдың жолы төтеді. Жақсы жаман әркімнің арасынан өтеді. Араздаспай, таласпай, тату жүрсек нетеді. Ынтымағы жарасса, бұ дүниенің қызығы бәріңе түгел жетеді деген. Қазақстанның ынтымағы жарасын, алар асуы алда болсын. Үлкен рахмет. Ал мақсат, сен қайда жүр? Қайда жұмыс істеп жүрсің? Қайда оқыдың? Құрметті жолдас, қазір тіл комитетінің төрағасымын. Тіл комитетінің төрағасымын. Бәсе. Нағыз баратын жерге барыпсың. Осының бәрін түсіндір, елдің бәрін. Телекөпір арқылы Ұлыбританиядан болашақтықтардың ыстық ықыласын Лондон Олимпиадасының жеңімпазы биылғы болашақ бағдарламасының стипендианты Серік Сәпиев те жеткізді. Уважаемый Нурсултан Абишевич, вы дали мне две большие путевки в жизнь. Первое, это я победил на Олимпиаде в Лондоне благодаря вашей личной поддержке. Вторая. Кулак был твой. Вторая. Вторая. Я принимаю участие здесь же, в Лондоне, в Олимпиаде знаний. Елбасы болашақ бағдарламасының түлектеріне Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысын құруды ұсынды. Нұрсұлтан Назарбаев 2050 жылға дейін 37 жыл бар. Алайда бұл қасқағым сәт. Болашақ жастары осы уақытқа дейін алған өздерінің білімдерін ел кәдесіне жаратсын деді. Менің буыным, менің достарым, менің әріптестерім мойнымызға түскен ауыр жүкті көтердік те тәуелсіздікті нығынан қойдық. Қойдық қой? Қойдық. Біз парызымызды орындадық. Біздің тағдырымыз бақытты болды. Осында кезең бізге келді. Ал енді осының бәрін тұрғызып, болашақта сіздердің қолдарыңызға беретін боламыз. Шетелдерде болашақ бағдарламасы бойынша білімін жалғастырып жатқан стипендиаттар қазіргі уақытта көбіне биология, химия, шикізат саласы, инженерия және медицина саласына қарай таңдау жасайды екен. Елбасы Қазақстан 2050 стратегиясын тиімді жүзеге асыру үшін бұндай маман иелерінің Қазақстанға өте қажет екендігін атап айтты. Сондай-ақ форум аясында елбасы болашақ бағдарламасының 10 мыңыншы стипендианты Әзімхан Қожахметовке Америка Құрама Штаттарының жоғары оқу орындарының біріне жолдаманы өз қолымен табыстады. Талғат Уәли, Виктор Джигерис, 7-ші арна.